Таразда супермаркетті күл әлеметтік дүкендерде қан тапшы. Ал бағасын айтсақ жаға ұстайды. Өзімізден қан шығады деп қуанғанна не пайда? Тараздық тұрғындарға қат болған қан 800 теңгеден сатылып жатқанда. Жергілікті билік бағаны тұсауға қауқарсыз ба? Тұрғындардың жанайқайына құлақ тұрып көрдік. Сюжет көріңіз. Тараздықтар қант үшін әлеметтік дүкен табалдырған сағаттап тоздыруға мәжбүр. Жаға жұрт суға дейін барады. Сонда қалатыны бірақ келет әтті өнім. Одан артыққа шектеу. Шаһардағы қалтаны қысқан қымбатшылық алқымды қысып барады. Базар мен дүкендегі 18 әлеметтік тауардың жүгенсіз кеткен бағасын түгендейтіндер де тып-тыныш. Ал супермаркет желілерінде қант үшін жанталас. Осы қантқа ғана келіп, мен қантым. Енді анау магазиндерде 800 теңге деген, мынау қазір 480 теңге. Адамдар таласып алып жатыр, бір екі қапта әкеліп шетінен салып беріп жатыр. Очередьпен алғанда бір ғой, басқана жетпей жатыр ғой 490-нан. Бірақ та жетіп жатқан жоқ қалыпқа шекер. Азық-түлік те қымбат. Қантты да қазір өзі бір мешек 16 теңге болып отыр деді ғой. Тараздық тұрғындар дүкен сөрелерінен тәтті өнімді таба алмағанына қамығады. Үкіметтен алған маржандай пұлы күннен күнге қымбаттап жатқан азық түлікке жетпейді. Ары тартса арбасын атын, бері тартса өгіз өлетін күй кешуге мәжбүр. Тараздықтар қалада жан сауғалау қиындап кетті дейді. Бізде тек қант емес, ұн да қымбат, барлық зат қымбат қазіргі заманда. Қалтамыз көтермейді ешқайсысын. Тапқан табысымыз біз үй салу үшін мысалы ештеңеге жетпейді, тек тамақтан ауыспайды. Сол. Соны өтініш қылып сұрар едім барлық жоғарыда отырған мырзалар, депутаттар, министрліктен бәрін сұрар едім, әкімдерден осы бағаларды реттеуге. Әлеуметтік магазинде осы уақытқа дейін қантты 250-ден алғанбыз. Ол 250-ден кейін 330-ға көтерілген болатын. Бүгін 450 болыпты. Очередь деген көп 100-150 адам болады. Қанттың бағасы 700-ге дейін қымбаттайды дейді, базарда 20 мың дейді бір қабы. Пенсиямыз аз, бізге қанттың бағасын төмендегені керек. Бағаларды зерттеп көрдік, маңызды тауар бағамы мынадай. Себет супермаркет желісінде қанттың келісі 480-500 теңге арасында. Картоп 220 теңге, сәбіз 275 теңге, пияз 225 теңге, жұмыртқа 57 теңге. Сүттің литрі 503-543 теңге арасында. Зауыттың бүлкен аны 85 теңге. Бірінші сұрыптонның бір келісі 348 теңге. Бір литр өсімдік майы 849 теңге. Ал Нұралы базарында картоп 280, пияз 300 теңге, сәбіз 350 теңге болса, фирканда жұмыртқа 53 теңге, сәбіз 300 теңге, картоп 250 теңге, ал бүлкенан 90 теңге. Таң азанмен облыстық кәсіпкерлік басқармасының басшысы Елдәбігерге салған қантқа қатысты брифинг өткізді. Өзіміздегі қант шығаратын зауыт елімізді қамтып отырғанымен жамбылдықтарды тұтас қамтамасыз етуге қауқарсыз. 800 теңгеден сатылып жатқан қанттан хабардар құзырлар Тараздағы шарықтаған бағаның тұрақтылығына қалалық әкімдік жауапты екенін алға тартты. Баға саясатын бақылау местный исполнительный органда. Ол аудан және қала әкімшіліктерінде. Біз үйлестіруші мемлекеттік органымыз. Жығылғанға жұдырық, енді көтерме саудада да қант қаппен сатылмайды. 5 келден артық тәтті өнім алуға шектеу қойылады. Жалпы қаппен сатуды біз оптовый рынокта да тоқтатамыз. 5 килограммнан артық сатылмайды. Ол бізге қажетті нәрсе. 5 килограмм қант бізге біразға жетеді. Не біз етін оны қапшықпен барып алуға. Құзырлар қанттың қымбаттау себебі Ресей мен Украина арасындағы қақтығысқа байланысты екен алға тартты. Бұл уақытша бола ма, ол жағын дөп басып айта алмады. Тек әліптің артын бағамыз деді. Айгүл Пралиева, Ислам Құдиярбек, Ерболат Жахаш, 7-7 News.